Алатаудың әйгілі. Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектептің ұжымы, құрметті біздің мектептің креативті ұстаздары. Сіздерді «Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым» атты қазақ тілі мен әдебиет пән бірлестігінің ашылу салтанатына орай ұйымдастырылып жатқан керемет дөңгелек үстелдер мен сән салтанатқа толы мерекелік іс шаралардың аясында өтетін 10 күндік апталыққа шақырамыз. Бұл апталық барысында сіздер бірнеше интеллектуалды ойындар мен бірнеше коучинг семинар, функционалдық сауаттылыққа негізделген қазіргі заманауи мұғалімге керекті әдістемелік көмекте алатындарыңызға сенімім мол. Бұл 10 күндікте сіздер шынайы ұлы Жамбыл бабамыздың рухани болмысынан бастап әдебиет әлеміндегі өзіндік орны мен тарих саңлағындағы қазақ зиялыларының өміріне шеру жасайсыздар, саяхатты сабақтан іздейсіздер, барлық көрнекілікті шынайы креативті беретін ұстаздар қатарының легіне қосыласыздар. Мен сіздерге сенемін. Бірлестіктің жұмысының жандануына ұжым болып атсалысатындарыңызға сенімім мол. Жайылған жамбыл. Қадірменді әріптестер, баршаңызды осы ақпан айының 21-28 аралығында өтетін қазақ тілі мен әдебиеті пән апталығына белсене қатынасуға шақырамыз. Сондай ақ 23 ақпан күні сағат 12-де сіздерді 88 кабинетте күтеміз. Бұл жерде Жамбыл атамыздың шығармашылығына арналған эссе байқауы болады. Байқау мектептегі барлық әдістемелік бірлестік жетекшілері арасында өтеді. Судай тастық, судай тастық енді. Ал, балалар, тапсырманы сілтеме арқылы ұялы телефондарына жіберіп қойдым. Соны орындап беріңдер. Құрметті жас мамандар, егер де сабақтарыңызда ұялы телефонды пайдаланып, тиімді платформалармен сабақ өтеміз десеңіздер, 21 ақпан күні сағат 11.00-де 88 кабинетте өтетін шебер сыныпқа келіңіздер. Кетіпсің ғой алыстап, қайран жастық. Құрметті жас мамандар, егер сабақтарыңызда әртүрлі әдіс тәсілдерді үйренгілеріңіз келсе, 21 ақпан сағат 12-де 83 кабинетте шебер сыныпқа шақырамыз. Бұл тосын деректерге толы «Қызық екен» бағдарламасы. Аязда қатып қалған бақалардың кейбірі көктемде мұз ерігенде қайта тіріледі екен. Бұл «Қызық екен». «Қызық екен» бағдарламасы 23 ақпан күні сағат 12.00-де 88 кабинетте өтеді. «Қызық екеннің» қызығынан құр қалмаңыздар. Алатаудың әйгілі. Қашан? Не? Қайда? 8 сыныптар арасындағы танымдық интеллектуалдық ойынымызға шақырамыз. Әюгай, биік ағаш басына. Құрметті әріптестер, жыр алыбы Жамбыл тақырыбында өткізілетін танымдық сабаққа келіңіздер. Өткізілетін мерзімі 25 ақпан сағат 14.00-де. Өтетін орны 88 кабинет. Угай, угай, угай. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні. Тыясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй, кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер! Мен сіздерді 21 ақпан күні болатын «Қазақтың тұңғыш олимпиада чемпионы атанған қазақ» тақырыбында өтілетін ашық сабағыма шақырамын. Келіп қатыссаңыздар болады. Құрметті әріптестер, сіздерді 22 ақпан күні өтетін «Менің атым Қожа» атты ашық сабағыма қатысуға шақырамын. Сәлеметсіздер ме, құрметті мектеп ұжымы! Сіздерді 23 ақпан күні өтетін менің ашық сабағыма шақырамын. Өтетін орны 88 кабинет.